Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Қыпшақбай Нұрәли. Бүгін біз қалай тегін интернет алу керектігін үйрететін боламыз. Ол үшін біз Play Marketке кіреміз. Менің соткам ағылшынша, кетей бар. Короче, кетші. И бүйтіп жазамыз. Ағылшынша. Sky VPN деп, міне, Sky, міне, өстіп шығып тұр, Sky VPN деп. И осыны басамыз. Давай, болса, ей, бол. И міне, осы осылай болып шығады. Мына суретіне көрсетейін. Ей, давай, больше загруз. Это аж көрсетпей ақ қояйын, сіздердің көздеріңіз бар ғой, мен сияқты емес. И соны, осыны скачать етеміз. Бол, осылай. Қазір жазылған соң келетін боламыз. И оған дейін біз күте тұрыңыздар. 17 ақ мегабайт. Сіздер оп-оңай тартылады деген ойдамыз. И біз күте тұрыңыздар. Тартып болған соң келетін боламыз. Так, достар, бізде жазылды Sky VPN. И біз оған кіреміз, открыть басамыз. Sky VPN деп шығады, міне. Оның қасында мен сіздерге даже BitVPN ұсынамын. Ол да мықты, бірақ Sky VPN оңай. Оңай де, ой, сет ұстамай тұр. Сет тұрбаңдама. Қазір, короче, бірдеңе кірді көз. Если өстіп шықты сіздерді. Ой, мам. Шықсай. Күте тұрыңыздар. Короче, достар, бізде интернет ұстамайды дейді. Так что біз мына connect басасыңдар ғой, иә. Сосын кішкене бірдеңе ойланады кішкене. И осы жер, мына кругта disconnect деп шығады. Сол кезде мына мына жақ, мына жақта Oppo'лар болса VPN немесе, короче, кілт болып шығады, кейде мына жерде VPN деп шығады. Сондай болады, короче. Короче, осындай да. Ендеше онда барлықтарыңызға сау болыңыздар. Сіздермен бірге мен болған Қыпшақбай Нұрәли. Каналға лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Каналға лайк, канал, ой, видеоға лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. И бәріңіз сау болыңыздар.